елімізде 12 мен 18 жас аралығындағы жасөспірімдерге екпе жасалатын болды жүкті және емшектегі баласы бар әйелдерге де вакцина салынады еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігері ерлан қиясов бүгін жаңа қаулыға қол қойды салынатын екпе түрі де белгілі ол америкалық Pfizer компаниясының Comirnaty вакцинасы енді әр өңір басшылығы екпе егу науқанына дайындықты бастау керек